Ей, қалайсың, ей? Нормально, сен ше? Сен вообще мен туралы ойланбай ақ қой, менде бүкіл чики-пуки. Ну ладно. Free Fire аккаунт керек па? О, қалайсыңдар, жігіттер, ей? Ей, қалайсыңдар? О, сен ба анау? О, қалайсыңдар, ей? О. Менің Free Fire аккаунтым осындай. Мә, қараңдаршы. О, мынау вообще донатсыз ғой. Ей, мынау не? Мынау говно ғой, нахуй. Так, енді бастайық бәрін. Ей, удачи. О, ағам, қалайсың? О, сен ағаң ба мынау? А, ал мен сенің мамаң деп ойласам. Курит, куришь. А, долбоебсің, а, бұл. Бірінші менен бастайық. Менде Скар Мегалодон бар және UMP бар. Йо, ман, донатпен ғой. У, күшті ғой мынау. Ой, қалайсыңдар, жігіттер? Менде де бүкіл чики-пуки. Ал мен геймін. Сендер маған өздеріңнің говняный Free Fire аккаунттарың тыға бермеңдер. Мия, Милия. Ал мен вообще-то қызбын. Я, Миля, қазір менің кезегім деп ойлаймын, иә? Менде Скар Купидон, АК Дракон бар. Еще до конца прокачаны. Вот, вот, вот. Күшті, күшті. Күшті, күшті. Сен қалдың ғой, Артур Атчуси. Миля, Миля, қас қас деймін. Э. Мен ұтамадым. Миля. Қазір істеймін. Ё-моё, сильные штаны ангела. Вау, еще бесю бар. А, не болды саған? Жоқ. Ё-моё, мен ұтылдым, жоқ. Атылып кетемін.